енді айналып келгенде осындай тең болмағаннан, жан өнбейтін, қолмен жұмыс істемегеннен, қимыл аз болғаннан жаның тоқтайтын біз осы уақыттан білмедік. Қазірге дейін соны айтып отырмыз да, біз қайта білімді болуымыз керек та, біз 30 жылдай білімді болу керек та, біз барлық нәрсені біліммен атқаруымыз керек, адам қимылдамау керек, біз тек қана соны анау кәні компьютерден басқарып отыруымыз керек келді. Яғни техника дамыған сайын адамның жаны дамуы тоқтайды. Жаны дамып тоқтайды мінекей. Ал жанды даму үшін біз қайттан қолын дегеннен кейін қарай қайтуымыз керек. Қол еңбегіменен ғана сенде онда адамда ойлау қабілеті артады. Мұны таза ойлау. Енді осыңдай жағдай келгеннен кейін енді мына ділді үнемі жетілдіріп отыру керек. Діл тоқтауға болмайды. Бұрынғы замандағы діл анал қуаттар өте қуатты болды, өмірге ұрпақтар да келді, бірақ ол діл қазіргі бүгінгі заманға сай ұрпақтар әкелмейді. Өйткені неге? Онда білім жоқ. Бала деген біліммен даналықпен келу керек. Анадағы қанмен, қанына тартқан қары сынсын дейді ғой. Аланың мына білегіне жазылған қарды сынсын деп неге айтады? Ананың білегі деген өте қасиетті, ақ білек деген. Сондықтан бүкіл мына еркектің ұрықтарының 11 түрлі еркек болады. Ұрықтық сипатты. 11 түрлі ұрықтық сипатты еркек болады. Ол қимыл, оны қазақта айтқан бір деген білек, ек деген егеу, мына ұсталық, әртүрлі шама сондайларменен өте 11 түрлі еркек болады да, соны Алланың елшісі айтқан Айша анамызға, сол 11-ші ана білегіне май жазатын еркек менмін деген да. Менмін деген. Яғни сол пайғамбарлық қасиет дәреже ол ана кейінді ана әйелдің білегіне май болып жазылады да, оның әйелінің жауапкершілігі қазір қарапайым әйелдерден 10 есе артық болды. Сол кездерде, сол замандарда сондықтан Алланың елшісіне қазір мен ғана соны түсінемін де, неге көп әйел алдым? Өйткені Мұхаммед пайғамбарымыздың мына осы Алла тағаланың берген оның бәрі ұрыққа айналды. Бел таза. Сол ұрыққа айналғаннан кейін сол аналардың білегіне жазу керек пе? Соны араб халқы ұзақ уақыт соны өмір сүру керек. Соны ұрпақтар айналып келгенде аналық қуат, аналық арабтарда таза болды да, сөйтіп сол ділді сақтауға керек болды мінекей. Сосын кейін оны жалғастырып кеткен әуелдер көп болды ғой, жалғыз тек. Осылай араб халқының өзі ерекшелігі сол болды. Қазақ халқында енді біз басқа жолмен, біз үнемі ділді көтеріп отыруымыз керек. Сондықтан біз таңбадан таңба ауысып, біз әлем таңбаларын бәрін көріп шыққан халықпыз. Бізде кезінде латында болды, бәрі де болды, соның бәрін жалғандық. Сөйтіп айналып келді де, орыс халқы біз түп негізі қайтып келдік. Мына кирилица деген сол таңба, біз түп негізге ана рунаға сақтық дәуіріне қайттан жалғандық. Осындайған кезде біз енді біздің әйел халқымызды бізді ділді көтеру керек болды да. Ол ділді көтеру үшін не нәрсе де қарсылықтанбады. Сондықтан біз мына орыс халқына еріксіз түрде қосып, біздің әйелдеріміз бәрі мектепке барды, қыздарымыз білім алды, осы сөйтіп бүкіл орыс халқы біз Европаның бәрін білім алып, кейіннен есіктің бәрін ашып жіберді, біз тікелей Европаны алды да қазір төменге сылқ ете қалды қара нәсілге. Енді бірақ енді Алла тағаланың сынағы сол әйелдеріміздегі тұрған ол бұрынғы түп негіз бар ғой. Яғни наматтық негіз бар. Соны біз көбейтуіміз керек. Соны көбейту үшін әйелдердің қандағаны қаралықтар тазарту керек, оны жеңу керек, жою керек. Ол үшін не болу керек? Ол үшін енді еркек те таза қуат болу керек. Міне бел қуаты. Сонда еркек арқылы әйелді тазартып, әйелде сол қайттан ділді қуатын заманысан келесі қаншама жылдарға, мысалы алда тұрған 10 мың, 20 мың сондай жылдарға біз соған лайықты біз өмірге ұрпақ келу керек. Яғни айтын 7 атам 70 атаға дейін ұрпақ беретін сондай біз ұрпақтар өмірге, яғни наматты ұрпақ келтіру керек. Ондай жағдайда енді бірақ нені шарт бар? Құдайдың қойған осы ата жолын. Бұнда біз әйелдеріміз баяғы ескі замандағы біздің сол қалпында сол қалпын сақтаса болды. Яғни соған қайттан шариғат болды. Шариғат керек, соны ұстану керек. Бірақ ол оңай емес. Қазіргі бұрынғы біздің шариғатты олар еріксіз түрде әйелдердің бәрі мына еркек айтты заң шариғатқа бағыну керек, сонда бағынышты болды ғой. Ал қазір білім қарсылығы бар. Сенің анау мынауыңа ол көнбейді. Неге? Ол Назарбаев заң шығарды ғой, ең теңдік деген. Яғни осы Европада мынандай еді ғой. Өйткені барлық нәрсенің білім әйелді даналық тұрды. Әйел енді оны өз еркімен ешқашан да оны орындамайды. Орындағанның өзінде сол дәрежеде ғана, сол деңгейде ғана отырды. Сондықтан бұл жерде не енді әйел адамға ол еркек арқылы енді ілім еркек арқылы беріледі. Ілім қуады, қасиет ашылады, көріпкелдік ашылады. Ол кеңістігі
сол қуаттан кеңістігі арта бастайды. Яғни бұрынғы аталарына жалғанады, соғынады да, яғни көріп келдік осындай бүкіл қасиеттердің бәрі даналық әйел арқылы пайда бола бастайды. Бұл енді ол қазір ол анадан қазіргі арабтардан көз біздің қазақтың 10 есе қауіпті енді. Ол қандай? Енді әбіліс сол әйелді арқылы еркектерді басқарады да, көріп келдік арқылы. Кезінде мына ағана деген шықты, бәрі айтты, еркектерін басқарып кетті, өйткені сөйтеді, еркектердің сұсын жинап алады. Бүкіл неғатты, енді ол әйелді сондай бір тәкәпір, сондай бір кісілігін арттырып қояды, болды. Ол енді ешқандай бағымай, өйткені онда мына білімді әйелден көрі, мына көріпкел әйел онан жоғары қауіпті. Енді қазір қазақ қауымында сол енді әйелдердің екі түрі бар. Бірі білімді әйелдер, айтқанға көнбейді, біліммен жүреді. Болды, мына білді, я компьютерден бәрін оқып алады, бәрі солай болу керек. Сен оны қандай айтқанмен де, өйткені онда жан жоқ, ол саған көнбейді. Ұят жоқ, ұят жоғалтпаған ғой, қызыл жоқ. Қазіргі әйелдерге қызылды қуатын жоғалтпаған, ұят жоқ. Ұят жоқ болғаннан кейін ол ешқандай ұялмайды. Сенің ана арлан. Жетер. Жетер, оның жоғары тұрған. Ұят жоқ болғаннан кейін, сонда тұрғанда ол өздікі дұрыс. Мен ұят байланысты ғой. Енді ол ұят жоқ болған, мына жалаңаш жүру, орамалсыз, осының бәрі ұят қой енді. Ұят қуатын жинау үшін, яғни қандағы қызыл түйіршіктерді тазартып, арттыру үшін керек. Бірақ оны түсінбейді, өйткені онда қарсылық білімді дамытып қойған. Осындай жағдайға келгеннен кейін, енді онан сол қасиетті әйелдер, енді қасиетті әйел деген ол енді ұятсыз қасиет болмайды. Ол белгілі мөлшерде ұятты жинағаннан кейін оның қасиеті асыла бастайды, яғни діл қуаттана бастайды. Ділді көтересің жоғары, өйткені ол енді ұят арқылы. Ол етегін жапты, ол тегілді, бәріне көнді. Ол көнгенде не үшін көнді? Біреуі қазір мына ата жолында, біреуі байынан ажырасып кетті, біреуі әбден ана байының өкпесі бар, біреуінде мынандай, кейінші біреулерінде енді ол сол арқылы қасиет арқылы мына еркектерге үстемдік жасауға болады. Кейімді біреулеріне ол деген тұрған ол дәреже мақтан болды да. Осындай не алды да, кезде ол тарс ете қалды да, бұның бәрі қазақ халқынан бұрқ етіп шықты, ауыл келді да ол ма, сонан кейін ол аққулар деген шықты, барлық не болса сен аққу болсаң керемет боласың. Және ол табыс көзде болып шықты енді аяқ астынан. Сөйтті енді бір осындай жағдай болды, бір келін ашылған екен де, бір келіні ғой, анау енді үлкен кемпір хабарласып отыр. Айналайын дейді, мені аққу болады дегенге жіберген келінім. Келінім ашылып келді, төрге отырып алды да айтты дейді, мен енді аққум, мен оған іштемісте көрмейді, мен осындай төрде отырамын деп айтты. Сендер сондай айттыңдар ма дейді да? Осындай ол болған жағдай, мен бұның бәрін не келдім? Бұның бәрін қазір сол керемет болды ма? Иә, осының бәрін сырттан естіп алды да, біздің мына шайтан жамағатты, білімді қауым, діншілердің бәрі, бұлардың бәрі шайтан жамағаты, Әбілістің қызметін атқарды. Бұлар келді да, енді ол енді дұрыс қой, қателіксіз нәрсе ештеме дамымайды. Солардың бәрі бүкіл телевидение, мына көгілдір терезеден барлығынан жаманды ата жол секта деді, осындаймен кетті. Ақырында сол мына сол ішінде небір азаматтар болды, небір керемет әйелдер болды, олар ізденгісі келді, білгісі келді, осының бәрі жауып тастады. Соны қанша дегенмен енді оның алланың бұл құдіреті ғой. Алла мынандай жағдай болған екен енді, мына кезінде інжілді осындай жағдай болған ғой, тәурат осы пайғамбарлар заманында осындай заман болған. Сөйткен кезде сол ана өзінің бана солардың басшысын алғанда бір хан несі патша не айтты, бұның басын өлтірсе бұл құриды дегенде, сөйтіп басын алып тастаған. Сондай жағдай Иса пайғамбардың кезінде келіп та, бұларды құрту керек, мына басшыларын құрту кезінде сонда бір мұғалім қаншама жыл зерттеп солып тұрып халықтың алдына шығып айтқан екен, осыдан 400 жыл бұрын білесіңдер ме мынандай оқиға болды. Осындай дін таратушылар шықты, соның алдында басын алды. Бұдан кейін бірақ қайта ол басшы өлгеннен кейін қайта ол жоғалған жоқ, ол дін бәрі осы жерден келді ғой деп халықтан. Демек құдай қалаған құдайлық ілімді біз ешқашанда ол адамды өлтіріп, адамдық жазылап, біз оны жоғалта алмайды екенбіз деді да. Сондықтан абай болайық дейді да, мынаны көрейік, зерттейік деген ғой. Ата жолында да қазір осындай болды да, енді құдай қалады, ауыл өмірден өтті. Қателесті, қателесіп шешін тауып алады. Енді ауыл өмірден кеткенмен де оның ұстаған басы әлі өлген жоқ. Қайта керінше біз екі есе қуаттанды, қазір тіптен ел биліктің аузына құм құйылды. Енді ел билік қарсы шыға алмайды, өйткені біліп отыр. Енді ата жолына шамалы қарсы шығатын болса, оның е баласын ұстайды, қатынын ұстайды, басқасының өзінен ұстайды, е өзінің жүрегінен ұстайды. Қазір осындай үкім шықпайды енді.
енді қазіргі мынау мынау дін масхабшылар да үндей алмай отыр. Себебі неге? Олар кешегі олар кеше соғысқанда ол 40-қа дейін жынды жас балдар еді да, оған Алла тағала ұқсайды. Масхабшылар дегенде сіз жаңағы бес уақыт намазға байланып қалған. Иә, байланып қалғандар, жаспанау ішінде салафи. Жалғыз жаңа бес уақыт намазға байланып қалған. Сосын салафиті бар, несі бар, бәрі масхабшы ғой. Алып қалған тарихатшың да масхабшы айналып. Ол масхабпен өмір сүреді да. Олар сахабаның жолын ұстамайды. Олар масхабтың жолын, белгілі бір адамдардың, ана масхабтың бір жол көрсетіп кеткен. Иә, соны ұстайды да, оны жол дейді. Ол жол емес. Ол діннің ісі. Жол деген ол әлемді қамтиды. Жол деген ол сахабалар жолы мінекей. Ол Арстан бабаның жолы, Укаш атаның жолы кезінде бір өткен. Яссауи бабаның мінекей. Ол айтып кеткен жаңа масхабшылар жол ғой ол. Ол масхаб соның ішіндегі амал ғана ғой. Амал ғана. Сен мысалы бүкіл білімнің бәрін кілті математика деп, сен математик қана болсаң, сен ақмақ боласың, әдебиетті білмесең, сен табиғатты білмесең, сен надан боласың да, сен математиксің, есеп шығарасың, бірақ надансың. Осылай да, я болмаса сен әдебиетшісің, бүкіл барың бәрі әдебиет қана болады дейтін болсаң, сен есеп білмесең, есексің да. Қазір жағдай осындай болды. Қазір сен дүние санауды біледі да, мына ел билік. А бірақ бәрін ақшамен ұшып. Иә, бірақ жаратылысты білмейді. Ол болмайды, сөйтті, дүниені астананы салды. Енді Назарбаев деген ғұлама, ол сенің жаныңды өсіретін ұрықты, сөйтті осындай бір ұғым қалыптасты ағымда. Бүкіл дін Назарбаевқа барды. Иә, қиратты ол айтты, енді өзінің баласын, өзінің жиенін, өзінің қызын, өзінің туғанын түзе алмай өзінің тағдырын көрсетті ғой халыққа. Анандай көрсетті ғой. Өзіне де көрсетті ғой. Міне Құдай сені жазалайды деді. Кеше өзі өліп тірілді, сөйтіп отырып айтады, мен сендерді рухани жаңғыртамын дейді. Өз басын түзе алмай, өзінің денсаулығын таба алмай, енді тақырыпқа қайтадан келетін болсақ, осындай жағдайда ата жолында енді қазір енді осы сынақтарды енді өткізіп жатыр. Оны Құдайдың бұл берген бір кейін бір тарихта қалады, бұл зерттелетіні. Оған енді ағыл алып өтті, кетті. Кезінде соғымын нәнесені жұрт қып жараттым деген. Мен осы ата жолына келген кездегі алда мақсатым осы адам қалай неге жынданады деген болды. Неге ауырады деген мақсатпенім да. Енді осындай көрдім кезінде. Ақылдан адасу ғой. Әжемізде осындай бір көтерілетін, бұл қаяқтан шықты деп сөйтсем, менде соның бір ғылымының дәні болған ғой. Сол сөйте-сөйте оянды, ата жолына келдім, айтып 40-тан кейін келдім. Ол да бір дұрыс болды, 40-тан кейін келген. Осының бәрі де мән бар екен да, сөйтіп жүріп 2 жылдан кейін барып, мен неге деп жүрдім да, 2 жылдан кейін әйелім келді. Сонда осы ата жолын зерттеу үшін, қазір ойлаймын, ата жолын зерттеу үшін мен Алла тағала пісірген екен. Бүкіл мына сағаттан бастап теле барлық жөндеу неғылды, маған тек әйтеуір бір жаңа зат тұрса, ол міндетті түрде бұзып көретін. Сондықтан ешқашанда мен жаңа машина алмайтындығым, жаңа нәрсе алмайтындығым. Біреудің ескісін қазір де сондай. Біреудің ескісін алып, себебі неге? Келген сайын бір нәрсе бұзып отырасың. Иә, мен шыдамаймын, анан бұзғым келіп отырады да. Ол жаңаны бұзамын. Үйге жаңа сағат келсе, ол 3 күн жүретінде 3-ші күні шашылып жататын. Сосын әкем мен ауылда айналып машинамен қуатын тұғын да. Сені құрдың, өзі қымбат нәрсе ғой. Сені ақ әбден білді. Сосын жалынатын, маған айтшы дейді, ана гаражға әкеліп тұрады да, ана жерде мына қайсысын бұзғым келеді дейді да. Мен көрсетемін, мынау деймін. Бір уақыттарда әйтеуір машинеге тиеп, соны әкеліп тастайды. Ол комбайнның заты ма, ол мынау, ол қарамайды, мен бұзуым керек, ішін көруім керек. Осы тұрған, сол тұрған қарап тұрсаң, ана білуге деген дән екен ғой, оны кейіннен барып түсіндің ғой. Сол сондай нәрсемен келгеннен кейін ол енді ол ауруым мен басқаша ауысты да енді. Ана жынды деген қаяқтан пайда болады оның? Ана ауру қаяқтан пайда болады? Ол неге емделмейді? Конструкциясы қандай ол? Иә, оның бір себебі бар ғой деген, сондай менен сөйтіп келді де, ақырында менің шығармашылық сұрақтарыма жауап келе бастады. Шығармашылық қалай мені жазып кеткенін білмей қалдым өзім. Осымен сол да бір Алланың хикмет менің кереметтігімнен болған жоқ. Құдай солай жетелеген. Енді мендегі бір жағы мінез, ешқашан да әкемізден солдай бір қалды мінез ауысқан ба? Мен өзім ана дұрыс деп таптым ба? Ол енді дұрыс деп тастасам, соған өзінің дәлелін көрсем, мен ешқашан оны өлтіремін десең де оны бұрылмаймын. Соны міндетті түрде солай жүремін. Сөйтіп жүріп Құдайдан келіп тұрғанын көрдім. Құдайдан келген мінез ғой. Сол мінезбенен ақырын сіздің жаңағы ғылыма келіп тұрған білім Құдайдан келіп тұрған. Енді осының сынағы қайдан пайда болды? Осыны сөйтіп жүргенде мен ата жолында ана аққу сұңқарлар бәрі сайрап тұрып білім береді. Соны ақылдың өзін тікелей айттым. Анау кеше көшеде жүрген қатын ғой дедім да, осыны айттым. Кеше деген қатын ғой. Ол мына медицина білмейді. Ең болмаса оқыс екен деймін да, ана шөптің құрамы қандай, ол қайдан болады? Оны білмейді. Болмаса ананы білмейді. Ол қалай емші болады дедім да, ол қалай не болады дедім да. Сосын тазалық жоқ дедім. Анау алтта ол анау тұрған әуле ғой дедім. Оның әуленің сөзін айттыр, оның өзі
Ал дұрғана боқ жеп жүр ғой дедім де, мен сосын айт, сосын ана атасы сөйлеп тұр. Ағыл айтты, тоқ бірген деді, айнайын деді. Мен сені түсінемін деді да, бір күн. Мен сені түсінемін деді. Ана өзі құлап қалайын деп жүрген, сен оңсаң итеріп құлаққың келіп еді. Сен араласпаш деді да. Бірақ сонда да араласқанымды қолымен ақырында айтты маған. Сосын осы мына әуеңесті тоқ бергенде ал көтіне бір теуіп дейді да, ол қалай пайда болды? Ондай болған жағдайдан шығып, бірақ енді басқаша түсініп отырмын. Оны айтты бір күні сөйтіп мен енді Қызылордаға, мен өзім сол Қызылордаға бір аққуды апардым, сөйтіп сосын алып келдім, мен осыны Қызылордан, мен өзім елім жерім, мен осыны көтеруім керек Қызылордан деп мен өзім сұрандым. Сосын айтты тоқ бергенде мына камера өте ана боқтарынан камераға түсіріп отқан, ол қалып қойған шығар мүмкін, ол айтты астынан түсіріп отырмын деп. Сөйтіп барады да, сен мен мына жерімде тұрсың деді. Мен мына жерім саған деп, енді осы мен ұқсат Қызылордан не істесем, осы деп Тараздан Алматыға келмеш деді да. 2 жыл Алматыға келме деді. Мазамды алып кетті. Иә, сен әбден, мен мазамды алып, енді бәрі сөйтіп тоқ берген үйде тоқ берген, мазамды алма деді да. Мен сосын тек қана үйге ғана келіп тұрмын, 2 жыл соны істедім, енді айтқан істедім, жарайды. Мен азаматқа мен енді араласпайын деп. Бірақ сөйтіп сөйтіп араласуға тұра, соны менен келді да, енді білім берді Алла Тағала. Жазылды, сосын қайта-қайта көрсетті. Ағыл келіп столдың басында отыр екенде аққуларға көрсетеді, кім осыны. Біз білім таратын, соны күткен кезде бір не түсті, ағылға түсті. Енді сол кезде Алла жетелді, мынау мен енді өзімше іздендім, мына тамаққа дегеннің бір не пайда болды. Сол жан өшіммен байланысты екен ғой енді. Бірінші не, сөздің ұғымын түсіну пайда болды. Ана айтып жүрген сөз кейде жүрегім ауырған кезде жаман болып кететін да. Ана әйелдің, баланың айтқан сөзін көтере алмаймын. Бұны неге айтты деп өзім өзім қанымды жынданып жүремін да, өзім сайырбасам, әй, ол кімді айтып жүрген сөз ғой деп. Ана жұрттың сөзін көтере алмайтын дәрежеге жеткенмін де. Сөйтсем ана сөздің салмағын, сөздің ана дәмін түсірген кезде ол ерекше бір хал екен де ол да. Сен кәдімгі қазір қалай солай сөйлейді ғой. Қазір мен үйрендім енді, ол бір құлақтан кіреді, бір құлақтан шығып кетеді, өткізеді. Абырым мен ауыратын тұғым сонан. Сол сөздің салмағын келген адам ауырады екен. Әр сөздің астының, астарының сөздің. Қайдан шығып тұрған түбін көріп тұрасыз. Сонан, иә, түбін көріп, бір мынандай кітап зерттеп жаздым, сөздер жаздым, тізіп жүрдім. Жұрттан естігенімді жазып қоямын, өзім айтамын, насихат, бұны қаяқтан келді. Сөйте-сөйте келді де, енді ол сөздің, сол сөздің ұғымының пайда болғаннан кейін сөздің адамда әуел ұғыну қасиеті болмай, ештеме пайдаланды. Ал ұғыну қасиеті болу үшін менің түсінгенім, әуелі сен мына жабық киіну керек екен де, дәретпен жүру екен, тазалық тұрған. Тазалықсыз сенде ешқашанда ұғыну, таза сөзді ұғыну болмайды екен де. Сөздің тазалығын тек қана тазалықпен түсіну керек. Мінекей қазіргі қоғамда қасірет, мінекей осы. Осы тазалықтың арқылы сен сөз ұғынуға жеттің бе? Енді сол сөзді сен пайдалануың керек екен де. Міне осыны, сосын мен аузым жабылмайтын, таксиге мінейін ба, автобусқа, мен жүргенде қырғын соғыс барған жерінде ақырында құда шақырса, әлбекшін солай ғой ба? Білмеймін енді, ол қазір қойған сайын білмеймін ғой, қазір қатынасы бөлмін, құда шақырады, ана отырған оны ылғи ғылымды меңгерген медицинаның дүкейлері ғой, біреу бұрынғы осы аурухананың басты болған, біреу ана соғыс ортасында отырған кезде әңгімеден түртеді, мен бәрін тұрғызып жіберемін да. Иә, надан қылып шығарамын ғой енді алғанда. Сендердің мына білімдер. Сізді адамды датошты. Иә, сонан сосын ақырында айтады да, енді құдам айтады, мен енді шақырмаймын дейді, қызым ұрсады. Әкең келмейді дейді, мейлі дейді, келін бармасам бармай ақ қой, маған бәрі қайта жақсы деймін ғой. Бір уақыттарда тағы хабар келеді, шақырайын деп жатыр дейді да енді. Папама айтшы, ешқандай әңгіме айтпай кесін. Соны бір ай мен дайындайды әйелім. Ештеңе айтпайсың. Соны соғысын енді ана кіреберіске кіремін, енді қабат үйде тұрды, кіреберіскен кезде тоқтатып қояды. Сен қазір ештеңе айтпайсың ғой дейді, уәде берші дейді. Айтпаймын деймін, болды. Айттым ғой енді, болды ғой. Бірақ енді қайда анау көтеріп жібереді де, тағы басты тағы сол. Сөйте сөйте келді де, құдамыздың өзі әйтеуір намазға жығылды, дәретіне келді, берекет келді. Қызын айтамын ғой, мінекей көрдің ғой, берекет келді. Тұқымда ешқашанда екі ұл болмаған екен, екі ұл пайда болды біздің қызымыз. Осындай келді, соның бәрі айналып келгенде бұл да үлкен бір жеңіс қой. Осындай енді мен бұны неге айтып отырмын? Менді туған туысқандарыммен соғыстырып қойды. Мен туған туысқандарымды әбден соған мезі қылып, сосын барып құдайға тапсырмай, ол көтерілу жоқ екен де. 1200 шақырымға Қызылордаға бар дейді, баратын тұғым. Онда бәрі таңғалайды біздің ағам. Бар дегенде сіз енді аян көресіз. Аянмен ескертеді, әке шешем айтады, мен үйге кіре алмай тұрмын дейді. Сонан жиналамын да кетемін, барамын да шақырып аламын, әйтеуір бірдеме жасаймын, ағайындарға миын ашытып кетемін, сосын сөйтсем бәрі қашады екен, осы кісі ағамыз келсе мәшем сынады, анау болады, қиратып кетеді бәрін деп. Білмеймін ғой енді, ол құдайыңсың оны. Сөйте сөйте ақырында 4 жылдан кейін бар, енді болды деді, тоқтат деді. Яғни тоқтат,
енді қалған аруақтар жетелейді деді. Енді ол тіптен орысшынмен жетеледі, бірақ оны жаман баған жоқ, келді ғой.